Жеңше, бір жаққа барайын деп отырып па? Ойбай, мына жатысымыз болмайды бар ғой, бірдеңке жасамасақ болмайды. Ана азын-аулақ жиған ақшама кішкене ғана алтын алып, бір соны сатсам ба деп отырмын ше. Қай жаққа сатасыз соны? Ай, абысын ашынға бермей ма, айлыққа бөліп бөліп береді ғой. Ертең абысынға бересіз, абысын уақытылы қайтармайсыз бен, абысынмен ұрысасыз, абысынмен ұрысқаннан кейін үйге келіп ағама айтасыз да, ағаммен ұрысасыз, ағам сыртқа шығып темекі шегеді да, ашуланып көршімен ұрысады, көрші барады да, әйеліне жынданып өшін алады да, әйелімен ұрысады, әйелінің давлениесі көтеріліп, скорыймен кетеді больницаға, сөйтіп оны омикрон деп жатқызып қояды. Сосын барып мынаға келеді да, дезинфекция жасайды да, мына бүкіл домды карантинге жауып тастайды. Керек па сізге осы? Ойбай, қойшы, сондай болып кете ма, не? Құрсын, мейлі, құрсын, алтын сатпай ақ. Не сатамын енді, бірдеңке жасау керек қой. Білмеймін, басқа бір нәрсе сатсаңызшы, көп қой. Е, онда үйде отырып ана нан пан печеный пісіріп, сондай сатайын ба? Оны қаяққа сатасыз? Ай, көршілерге сатамын ғой айлыққа деп. А, болды, көршілерге айлыққа сатасыз, сосын көршілермен ұрысасыз, сосын көршілерден кейін барып больницаға. Қиялдаймын, не бір нәрсені армандаймын.